Сонымен машина жасау саласын дамытуды көздейтін 2024 жылдарға арналған жол картасы бойынша қазақстандық машина жасаушы және құраушы кәсіпорындарға бірқатар жеңілдік пен басымдықтар берілгелі отыр. Бұл туралы Елордада өтіп жатқан Қазақстан машина жасаушыларының 7-ші форумында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің орынбасары вице-министр Аманияз Ержанов сөз етті. Сондай-ақ ол саланы кешенді түрде дамыту үшін арнайы өнеркәсіптік саясат және өнеркәсіптік даму қорын құру туралы заң жобасы әзірленетінін атап өтті. Аталған шаралар жүргізіліп жатқан өнеркәсіптік саясаттың тиімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Үшіншіден, шикізаттан дайын өнімге дейінгі нақты өндірістік қатарды қалыптастыруға күш салу керек. Бұл ретте ресейлік тәжірибе бойынша отандық кәсіпорындарды қосымша құн салығынан босату және оларға шикізатты арзан бағамен беру әдісін енгізген жөн болады, деді ол. Еске сала кетсек, Елордада Қазақстан машина жасаушыларының 7-ші форумы әлде де өтіп жатыр. Бүгін соңғы күні. Дәстүрлі форумның өтуіне индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мен Қазақстан машина жасаушылар одағы және Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры ұйытқы болып отыр. Биыл форум машина жасау Қазақстанды индустрияландыру драйвері ұранмен өтуде. Жыл сайын форумға Германия, АҚШ, Жапония, Италия, Чехия, Ресей, Қытай, Сингапур елдерінен делегаттар қатысады. Осылайша отандық кәсіпорындар шетелдік әріптестермен кездесу өткізіп, тиімді шарттар жасасуға мүмкіндік алып отыр. Көрші Ресей мемлекеті автоөндіруші кәсіпорындарға баса маңыз беріп, оларға салықтық жеңілдіктер беріп қойған. Мәселен, онда жолаушыларға арналған машиналарды жасаушылар қосымша құн салығынан босатылған. Осы жеңілдіктермен мемлекеттік қолдауға қайтарым ретінде ресейлік кәсіпорындардың өзіндік міндеті де баршылық. Көршілдің тәжірибесін ескере отырып, машина жасаушыларды қолдауға арналған жол картасын қабылдады. Аталмыш құжат келесі жеңілдіктерді қарастырғалы отыр. Біріншіден, машина жасайтын кәсіпорындарға салықтық жеңілдіктер беріледі. Бұған қайтарым ретінде кәсіпорындарға міндеттемелер жүктеледі. Бұл бағыттағы қадам салаға жаңа инвесторларды тартып, өндіріс көлеміне қосымша 80-100 миллиард теңгелік өсімді қамтамасыз етеді. Келешекте машина жасау саласында электромобиль бөлшектерін шығару трендке айналуы мүмкін. Қазақстан машина жасаушыларының 7-ші форумында ұлттық экономика вице-министрі Жаслан Мәдиев осындай болжам айтты. Форум барысында электромобиль нарығына қажет бөлшектер мен құрылғылар шығару отандық машина жасау саласына аса қажет екені айтылды. Мәселен, Tesla компаниясы электромобильге қажетті батареяларды Азиядан алдыруға мәжбүр көрінеді. Жылына 500 мың электромобиль шығаруды жоспарлап отырған Алпауыт компания 2020 жылы осынша көлемде батарея шығаратын гигафакториді іске қосады. Жыл басынан бері Қазақстан бойынша машина жасау саласында 553 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Бұл өңдеу секторындағы өндіріс көлемінің 10,6%-на тең. Саладағы экспорт көлемі ақшаға шаққанда 392 миллион долларды құрады. Өсім 65,4%-ға тең. Ал импорт көлемі 5,7 миллиард долларға жетті. Ойланатын жағдай, яғни осыншама импортты алмастыруға болады деген сөз. Бұл үлкен әлеует. Жеті айдың ішінде салаға 6,3 триллион теңге инвестиция тартылған. Машина жасау саласындағы дайын техника мен өнім ұсыну нарығын дамыған елдер баяғыда жаулап алған. Біздің кәсіпорындарға аралық өнім ұсынуға болады. Мысалы, электромобиль бөлшектерін шығару қажет. Ол үшін инвесторларды елімізде гигафактори құруға тартуға болады. Оған қажет пайдалы қазбалар бізде жеткілікті. 2020 жылы мұнай өндіру көлемі 90 миллион тоннаға жетеді деп хабарлайды Қазақпарат. Бұл туралы парламент мәжілісінде елдің 2020-2024 жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық даму болжамын баяндаған ұлттық экономика вице-министрі Мәди Такиев мәлім етті. Мұнай өндіру көлемі 2020 жылы 90 миллион тоннаға, 2024 жылы 100 миллион тоннаға дейін өседі. Өндірудің өсуі теңіз, қарашығанақ, қашаған кен орындарын кеңейту, сондай-ақ теңіздегі кен орындарын пайдалануға беру есебінен болады, деді вице-министр. Оның атап өтуінше, номиналды жалпы ішкі өнім 2020 жылы 75 триллион теңгені, ал 2024 жылы 106 триллион теңгені құрайды. Енді Қазақстандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 387 теңге 15 тиын, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 389-390 теңгеге сатып алуға болады.